бүгінгі таңда білімді әрі барлық жұмысқа епті жастарды тәрбиелеу үшін жағдай жасалған. Егер де өзге тілді үйренгіңіз келсе, сан түрлі курстарға бара аласыз. Ал өзіңізді жаңа қырыңыздан танытқыңыз келсе, үйірмелерге қатыссаңыз болады. Сонымен қатар, қазір мектептерде жаңа білім беру жүйесі іске асуда, және осыған сәйкес бағалауды өзгерді. Назарбаев зияткерлік мектептері жаңа бағалау жүйесіне бірінші көшкен болатын, және әр 90-ның соңында ішкі жиынтық бағалау өткізіп тұрады. Осылайша оқушының білімін әділ бағалайды. Дегенмен бұл жүйенің өзіндік кемшіліктері де бар. Оқушылар уайымдап, күні-түні ұйқыдан айырылады. Нашар көрсеткіш болса, көңілдері түсіп, күйзеліске ұшырайды. Ең бірінші емтихан барысында бұл оқушының психоэмоционалды жағдайы. Яғни осыған бізде мектепте жаңандай үлкен мысалы шаралар өткізіледі. Одан кейін ол куратордың қолдауы. Мысалы емтихан болатын күні кураторлар мысалы класқа кіріп, жаңа сыныпқа кіріп, оқушыларға сәттілік тілеп, олардың осы емтиханды жақсы жазуларына тілек білдіріп, осында көңіл күйді жақсартады. Және біздің мектептегі өзін-өз басқару ұйымы менің есімде осы 1-90-да ең алғашқы ішкі жиынтық бағалау кезінде таң ертеңгісін жаңағы музыка ойнатып, оларды қарсы алып, яғни таблода сәттілік тілеп, осындай іс-шаралар жасалған. Ішкі жиынтық бағалауға толық дайын болу үшін біраз күндер қажет, алайда уақытты үнемдеп, сонымен қатар бар мәліметті лезде жаттап алу үшін дайындықтың да оңай жолын қарастыруға болады. Осы туралы оқушылардың өзінен сұрап көрейік. Сұрақ қоюға болады ма? Он екіге дейін отырам ерігіп, потом 12-ден кейін 4-ке дейін оқитын нәрселерді слайдтарды ашам, одан кейін по порядку темаларға бөліп, каждый тақырыпты сол бойынша жаттаймын бәрін. 12-ден кейін миы қабылдай ма? Иә, өте жақсы. Өте жақсы қабылдайды. Мен формативкаларды алып, оларды ксерокстан өткіземін, одан кейін сол семестр бойындағы оқу мақсаттары бойынша дайындаламын. Мен ВСО-ға ешқандай лайфхактар қолданбаймын. ВСО-ға негізінен бір ай бұрын дайындалып қойға тұрсам. Осы лайфхак деп тұрсыз, осыны кішкентай параққа сізге қиын тудыратын сөздерді немесе терминдарды жазып алып, бөлмеге жабыстырып, және де азанда болсын, жиынтық басталғанына дейін бір апта болсын да сіз оған қарап, яғни миыңызда есіне де қалып, ол әрине де келесі жолы осындай лайфхактардан ол қиын тудырмайтын болады. Негізі дайындалғанда мен көбінесе қара шоколад жемін, және де кешкісін дайындалғанды жақсы көремін. Себебі таңертең адам өзі ақпаратты, мәліметті өзіне қабылдай алмайды, және мен кешкісін дайындалғанды жақсы көремін. Жаңа бағалау жүйесі әділ баға беруден бөлек оқушыны жан жақты дамытады. Ойлау қабілетін біршама арттырып, өзін жаңа қырынан көрсетуге мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда бұл жүйе тек Назарбаев зияткерлік мектептерінде ғана емес, сонымен қатар барлық мектептерге де енгізіліп жатыр. Критериалды бағалау жүйесінің ерекшеліктері қандай? Критериалды бағалаудың ерекшелігі көп. Ең бастысы ол әділ бағалау. Оқушы мұғалім бір оқушының басқа оқушының салыстырып қоймайды, бағаның дәстүр бағалауды. Сенің көтер, бірақ сен жақсырақсың, сенің бес болсын деген сияқты. Бұл жерде нақты белгіленген критерийлер тізбегі бар, тізімі бар. Егер сол тізімдегі критерийлерге сай болса, білімі оқушы, онда мұғалім тиісті бағасын, балын қояды. Егер сәйкес болмаса, оны қоймайды. Сенің критериалды бағалауда біз оқушыға жеке кері байланыс береміз, бағасын жеке білдіреміз. Бұл да бір пайдалы жағы, өйткені көп оқушыларда өзінің нәтижесін басқа оқушылардан білу қаламайды. Жаңа бағалау жүйесін енгізу арқылы қандай жетістіктерге жете аламыз? Жаңа бағалау жүйесінің үлкен артықшылығы және беретін жетістігі ол нақтылық. Осы бағалау жүйесі арқылы өзінің жақсы тұстары немесе қандай тұстарды әлі жақсарту керек деген сияқты мәліметті қазірден бастап қабылдауды үйренсе, кейін барып еңбек нарығына шыққан кезде де өзің жұмысы туралы нақты пікір алып, сол тұстарын жақсарта алады. Толығын потенциалы әлі ашылмаған осы бағалау жүйесінің, бірақ та үлкен бір
ашылмаған қазына сияқты. Оны әлде де зерттеу керек, енгізу керек, қолдану керек. Жаңа бағалау жүйесіне тиімді әрі пайдалы жақтары өте көп, және күйзеліс, нашар баға секілді кішігірім мәселелер оқушылар ұсынған лайфхактардың арасында мүлде жоқ болады деп сенімді түрде айта аламыз. Сіздермен болған Тұрсынбаева Зарема, арнайы Назарбаев зияткерлік мектебі үшін.